بسم الله الرحمن الرحيم. Алайда біздің елдің арасында сүннет деген кезде бар болғанын енді меңзейміз. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям жасаған кейбір іс-әрекеттерді сүннет дейміз. Мәселен, жұманың алдында, қазір жұма оқуын деп отырмыз, жұманың алдында 4 рәкат сүннет оқу керек. Жұманың парызынан кейін 4 рәкат сүннет тағы оқу керек. Ақшам намазынан кейін 2 рәкат сүннет. Таң намазының алдында оқылған 2 рәкат намаз сүннет, бекітілген сүннет, бекітілмеген сүннет дейміз. Біз бар болғаны елдің арасында сүннет дегенде бір жасайтын іс-әрекеттің мысалы намаздың үкімін айтып тұрмыз. Яғни істесең болады, істемесең пайғамбардың шапағатынан құрғаласың, қиямет күні пайғамбардың шапағатына ілінбейсің деген әңгімені айтамыз. Бірақ сүннет ұғымы одан кейін ұғым. Кез келген мұсылман сүннетті білуі үшін және сүннетті білуі де шарт. Мәселен, мен пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллямды жақсы көремін десем, сіз солай деп айтасыз ба? Жақсы көресіз бе? Жақсы көре ме мұсылман? Жақсы көресіздер ме пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллямды? Жақсы көрсеңіздер пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллямға қатысты барлық мағлұматты білулеріңіз керек. Солай ма? Солай. Мәселен, сіз біреуді жақсы көресіз, оның әке-шешесін кім екенін білмейсіз бе? Бола ма сондай? Болмайды олай. Сіз өз әйеліңізді жақсы көресіз, оның әке-шешесінің атын білмейсіз бе? Енеңіздің атын білмейсіз бе? Мүмкін емес олай. Сіз біреуді жақсы көрсеңіз, оған қатысты мағлұматтың барлығын білесіз. Мына кішкентай балаларды қараңыз. Кішкентай балалар біреуге қатты еліктейтіндігі соншалықты сондай не қояды? Шаштың үлгісін қояды. Сондай прическа жасайды біздің тілмен айтқан кезде. Соғысап жүргісі келеді, соғысап кейінгісі келеді, соғысап соған еліктеп жүргісі келеді, соғысап сөйлегісі келеді. Біз ауылда жүрген кезде үлкен ағаларымызды қарап, сол сияқты болсақ екен деп не алатын едік? Армандайтынбыз. Мұсылман кісі де әрбір жасаған іс-әрекеті, айтқан сөзі пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллямның сүннетіне сәйкес келсе екен деп армандауы керек. Ол үшін ең әуелі пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллямды өте жақсы тану керек. Танымайтын адамды қалай сүйесің? Мәселен, біздің үйде өсіріп отқан балаларымыз бір футболисті, футболшыны пайғамбардан, сахабадан артық біледі. Біле ме? Біледі. Осы жылы қанша гол салғандығын, қалай салғандығын, барлығын түгел сізге сайрап айтып береді. Бірақ пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллямның балаларының аты кім десеңіз, білмейді. Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллямның әке шешесінің аты кім еді? Білмейді. Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллямға аяулы жар болған аналарымыздың аты кім десең, тағы да шала шарпы неғыламыз? Дұрыс айта алмаймыз. Мынау ислам әлемінде Ләйлі Мәжнүн деген бар, білесіздер ғой? Ләйлі Мәжнүн деген үлкен ғашықтардың бір хикаясы бар. Сол Мәжнүн айтады екен, Ләйләнің көшесінде тұратын иттерді жақсы көремін мен деп. Себеп, олар Ләйләнің көшесінде тұрады. Адамдарды қой, неге дейін жақсы көремін? Иттерге дейін жақсы көремін. Себеп, олар Ләйләнің көшесінде тұрады. Біз мұсылмандар да дәл солай болуымыз керек. Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллямды өте жақсы білуіміз керек. Мен бұны неге айтып отырмын? Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллямның бір хадисі бар. Сіз оны барлықтарыңыз естігенсіздер, білесіздер. Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям айтады: "Сендердің ешбірің мен оған баласынан, әке шешесінен, адамдардың барлығынан сүйіктірек болмайынша иман келтірген болып саналмайсыңдар." Сөз түсінікті ма? Яғни, түсіндіріп таратып айтайын. Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям деген махаббат сенің әке шешеңе деген махаббаттан жоғары тұру керек. Пайғамбарға деген махаббат, сүйіспеншілік менің бала шағама, әйеліме деген махаббаттан жоғары
тұруы керек. Менің Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллямға деген сүйіспеншілігім, махаббатым, жақсы көруім өзім ағайын туысымнан, достарымнан артық тұруы керек. Сонда ғана сіз Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллямның махаббатына, ертең қиямет күні шапағатына іруге лайықты үммет боласыз. Омар радиаллаһу анху бұны білген. Не деген, я Расулалла, ва Алланың елшісі. Мен сізді бала шағамнан, дүние мүлкімнен жақсы көрем, бірақ жанымнан артық жақсы көрмеймін деген. Жанымнан артық жақсы көрмеймін. Расын айтты. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям деген, Омар бұлай болмайды деген. Омар айтқан, онда маған уақыт беріңіз деген. Аздап ойланғаннан кейін деген, я Расулалла, мен сізді өз жанымнан артық жақсы көрем. Содан кейін ғана Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям деген, Омар енді болды деген. Омар енді болды. Себебі Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям өзіне деген махаббатты әке шешесінің баласына деген махаббатпен салыстырған. Түсіндіңіз ба? Балаңызға жақсы көресіз ба? Жақсы көресіз. Балаңыз ауырса жүрегіңіз ауыра ма? Ауырады. Сізге қандай да бір жақын адамның басына қайғы түссе, оған жайында жаман бір сөз айтылса, жүрегіңіз шым ете қала ма? Етеді, әлбетте етеді. Құдай қосқан қосағыңыз, жарыңыз кенеттен ауырып қалса, қайтыс болып кетсе, бата ма жаныңа? Батады жаныңа, батады. Ағайын туысың, әке шешеңнен бір күнде айырылып қалсаң, жаныңа бата ма? Батады. Дәл осының керісіншесі, әке шешеңнің бақытты болғандығы, денсаулығын аман есен жақсы болғандығы сүйіндіре ме сені? Көңіліңе қуаныш бере ме? Береді. Балаңның әжептеуір мектепте оқып, күнде деңгейі көтеріліп, дәрежесі жоғарылағандығы қуанта ма? Қуантады. Өзіңе жақын оқыған кластасың, досыңның өзгелерден озып келіп, мәртебесінің биік болғандығы қуанта ма? Қуантады. Дәл сол секілді Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллямға да сүйіспеншілік бұлардың барлығынан жоғары болуы тиіс. Менің айтпағым мынау. Іс мен Пайғамбарды жақсы көрем дегенмен бітпейді. Себебі біреуді сүйем деп айту, біреуді жақсы көрем деп айту машақат іс, білесіздер ме? Мәселен, сіз үйленесіз, дұрыс па? Біреуді аласыз, сүйдім, күйдім деп аласыз. Әңгіме сүйдім, күйдіммен бітпейді. Оны бағу керек, ол ауырады. Оны ауруханаға апару керек, байнеске жатқызу керек, көңілін сұрап тұру керек. Ол үйге жалғыз келмейді, оның артында бір қора несі бар? Туысы бар, солардың бәрін қарайласып жүресің. Сондағы бар болған соның бәріне шыдап жүргенің не үшін? Сүйіспеншілік, махаббат қана. Дәл сол секілді Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллямды жақсы көрем, сүннетін ұстанам дедің бе, оның артында оның машақаты бар. Себебі сүйдім, жақсы көрдім, махаббат қойдым деген сөздің артында үлкен не бар? Машақат бар. Жаныңда жүрген жолдасыңа шыдау үшін де не керек? Төзім керек. Оның да теріскей бір қылығына көнесің, қойшы өзің досым ғой дейсің. Қуанышына да барасың, қайғысына да барасың. Не үшін? Арадағы бір не бар? Достық, сүйіспеншілік бар. Дәл сол секілді Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллямды жақсы көру, оның сүннетін ұстануға бізді жетелеуі тиіс. Біз мұсылмандар былай деп айтамыз. Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллямға ең жақын кісі болған кім? Абу Бакр радиаллаһу анху. Бәріміз білетін ең үлкен тұлға Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллямды жақсы көрген. Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллямның хиджрет жасағанда жанында серігі болған. Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям дүниеден озғаннан кейін орнында халифа болған кім? Абу Бакр радиаллаһу анху. Абу Бакрдың махаббаты Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллямға шексіз болады. Шексіздігінің ең үлкен белгісі хиджрет жасағанда Меккеден Мәдинаға қоныс аударған кезде Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямға келіп не деген? Мына жұрт Меккеден Мәдинаға қоныс аударып жатыр, я Расулалла.
Ruhsat berseniz men de jüreyin degen. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne degen? Jok, men xabar kutup jürüm, sen menimen bolasın degen. Sodan Abu Bakır radiyallahu anhu bazarga barıp, iki tüyünü satıp alıp, altı ay bakkan deyip bir rivayet boyunca. İki tüyünü satıp alıp, xabar kelgen gün attanıp ketemiz de. Ayşe anamız aytat, bir günü tüs vaqta Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem keldi deyip. Келип үйгө кирип, амандашып, келип рухсат сурады кирүүгө. Абу Бакр рухсат берди дейт. Үйгө кирген соң Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям айтыт: "Абу Бакр, маңызды бир маселе бар. Бөтөн чыксын" деп айтты. Айша анамыз айтты: "Биз түгөл бала чагабыз менен отурган эдик" дейт. Сол кезде Абу Бакр айтты дейт: "Я Расулалла, бөтөн эч ким жок" деп айтты. "Менин отбасым бул, сенин отбасың" айта берди. Сол айтты: "Алла бизге бүгүн рухсат берди" деп айтты. Хижрет жасап дайындады. Сонда Абу Бакр радиаллаху анху өзінің Абдулла деген ұлын дайындаған. Түнде шыққан кезде хижрет жасауға Абдулла 3 күн бойы не тасыған? Үңгірге жоқ, Құрайштың әңгімесін естіп отқан. 3 күн келіп іздейді. Күндіз бойы әңгіме тыңдайды, түнде келіп хабарын айтады, Меккеде осылай болып жатыр деп. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям үңгірде жасырынып жатқанда. Асма деген қызы не тасыған? Тамақ тасыған. Бір құлы сол Асма мен Абдулланың ізін жасыру үшін қояй дейтін болған үңгірдің аузына дейін. Үңгірдің аузына дейін қойдай дейді. Келген адамдардың ізін не қылады? Өшіреді. Абу Бакр сатқа шығып түйе, еш қойларды не қылады? Сауып алады. Қараңыз. Кейін барып, үш күннен кейін барып не қылған? Әлгі үңгірде ары қарай, Мединаға қарай не қылған? Бет алған, солай қарай бағытталған. Қараңыз. Бұлардың біреуі ұсталса өледі. Ұл да өледі, қыз да өледі. Малды бағып жүрген кім өледі? Қойшы да өледі. Құл да өледі. Абу Бакр радиаллаху анху бұның барлығын жұмсай білген. Кім үшін? Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям үшін. Абу Бакр болу оңай іс емес. Сол үшін Абу Бакр жәннетпен көзі тірісінде сүйіншіленген адам. Жәннетке кіреді деп. Асма басқа бір риуаят келтіреді. Қыз айтады: "Әкем үйдегі дейді, бүкіл қаражатты алып кетті" дейді. Содан атам келді дейді. Атам үйге кірген соң айтты дейді: "Анау кетті ме" деп айтты. Баласына айтып тұр. "Сендер тағы да түксіз қалдырып кетті ғой" деп айтты дейді. Содан дейді: "Мен алдымда" дейді. "Мына терезенің бас жағында, терезенің алдында әкем ақша қойып жүретін жер бар еді" дейді. Сол жерге әкеп тастарды жинадым да, тастарды қойдым да, үстін матамен жаптым да, атам соқыр еді дейді. Қолынан жетекке әкеп ұстаттым дейді. "Жоқ, мыналар тастап кетті әкем" деп айтты. Матаң сыртынан ұстап атам айтты дейді: "Ә, дұрыс болған екен, қалдырыпты ғой бір нәрсе" деп айтты. Асма айтады: "Валлахи, әкем бір тиын тастап кеткен жоқ" дейді. Барлығын алып Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям бірге хижрет жасауға шығып кетті дейді. Бұл сүннетпен жүру, пайғамбарды жақсы көру сахабаларда үлкен немен болған? Үлкен жанқиярлықпен болған. Жай емес, үлкен жанқиярлықпен болған. Біздің елде әсіресе көбінесе бағана әңгіменің басында айтқанындай сүннет деп ұғынған кезде тек кейбір іс әрекеттерді не деп ойлаймыз? Жасау ғана деп ойлаймыз. Маған не қыл дейсің, сүннет не қылып жүрмін? Сүннет жасап жүрмін ғой дейді. Оқы деген намаздарында не қылып жүрміз? Оқып жүрміз, тағы не керек сендерге? Тағы одан көп нәрсе керек. Мен сіздерге айтайын, Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллямның сүннетін ұстанған, пайғамбарды жақсы көрген сахабалар дүниені билеген, дүниені. Түсіндіңіздер ма? Дүниеге бағыт бере алатындай керемет не қалдырған? Із қалдырған. Мен пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям махаббат жайында неге айтып отырмын? Себеп, біреуді жақсы көрсеңіз, оның айтқанын тыңдау оңай. Әуелі сүю керек оны. Ана әке шешеңіздің айтқанын орындайсыз. Неге?
Sen jaksı köresin. Balağınız da sizden aytkanınızda orındaydı. Nege sizde? Jaksı köret. Masala men sizden dost bolsam, sizde jırmsasam, ne istiyorsunuz? Kıslasız bakatta? Barız, sebebi ekimiz dostuz. Al eger, men emes sizde baska biri tanımaydı biri, barıp su akbeş dese ne deysin? Bir etek hep bilesin. Bir etek hep bilesin. Gel etek hep bileyim. Kişi birlik tanıtayım. İkinci etek sen ne diyorsun? Aytasın ya ayağın var o. Barsay. Var o. Barsay. Ben sizde kayta kayta ikimiz dost olsak. Ben sizde kayta kayta jımsasam da. Siz soğan bara veresin. Ana var o. Ana. Balası nege jaksı göret. Bilesiniz mi? Eyil adam özünün balası nege jaksı göret. Sebe boğan köp kızmet etken de. Басқа бір балаға ол оны істей алмайды. Бірақ өзінің баласына түніге түнде бір түннің ішінде бәленше рет оянып, емізіп, онымен бірге әуре боп жүреді. Еркек адам шыдамайды оған. Түнде мысалы 5-6 рет оянып көр. Жарты сағат 40 минут сайын қайта-қайта оянып көр, не болады? Талған боламыз біз. Бірақ Алла оған қуат беріп қойған, сол баласын құшақтап бір несін іскегенде соның бәрін түгел Şaşağın barlığı tügül umutup kalat. Allah solay etken. Sonduktan, eğer biz Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'de jaksı görsek, oğan suyu degen suyu ispençilerinizi arttırsak, Peygamber'in aytkan orunda o kıyım emez. Sebebi sen jaksı görsen adam, sağan arak işbet ettir. Sen jaksı görsen adam, sağan temek şekbet ettir. Sen jaksı görsen adam, sağan azgınlık jasama deptir. Seni jaksı görüyetin adam, seni janışı aşıytın adam sağan jamandık jasama deyip Seni jaksı görüyetin adam sağan ösek aytpa deyip dur. Seni jaksı görüyetin adam sağan jaksılığında oylap dur. Onun aytkanın orında o ne bolat? Orında o keremet, öz ıqlas, şın, niyetinmen, ıntaşın tanımen girsiz. Al basqa, is basqa, eger mahabat bolmasa, Мен сізге айтсам, сүннетте осындай іс бар десем, біздің елде Мухаммед танымайтындар бар. Сүннетте осындай іс деп айтсам, ол ойлайды бір. Бір жақсы бір сөз айтқан шығар енді. Қайтеміз. Біз осындаймыз енді, қайтесіңдер деп айтады біздің елдің кейбір азаматтары. Осындай сөздері бар. Айтып жатсаң, пайғамбар хадисінде осылай айтқан екен, пайғамбардың сүннетінде осындай дерек бар екен десең, Kulağından yığılmaydı. Bilmeydi sebebi, tanımaydı sebebi. Bilmeydi. Al eğer tanısa, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'ni jaksı görse, Peygamber sağan osını aytıptı, bunu jasauğa bolmaydı, buna jüzüge asıruğa bolmaydı dese, şın ıqlasımen ne deyip, Peygamber aytsa onda koyduk dep, sözge toxtap, sözge jeñistik beredi. Sonuqtan özümüz Bala şağamızğa, ağayın tuğusumuzğa, en evveli Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin ömür bayanını üretuge, oğan degen süyüspenşilikte kalıptastıruğa küş salayık ağayın. Kıyamet günü Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'nin ak tuğunun aslında siz ben bizden cinalığımızda Allah Ta'ala nesip etsin. Aramızda günahkarlarga, ülken günahlar varlarga Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin şapağatı buyursun. Kıyamet gününde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem "Mınau menin ümmetim" deyip alatınday dengeyde Allah Ta'ala sizden bizge nasip etsin. Menin ümmetim mınau deyip aytatınday. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisini aytat, sonmen tamamdayık dersimizde tahrabımız. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne degen "Men dostlarımda sağındım" degen bir hadis. Sahabaların bağırlarımda sağındım degen. Men bağırlarımda sağındım degen. Sahabalar tırıp aytkan "Ya Rasulallah, biz emes mi senin bağırların?" Han jok, sendir menin bağırlarım emessindir, sendir menin sahabalarımsındır, menin joldastarımsındır, janında jürgen seriktermisindir. Menin bağırlarım meni körmese de mağan iman keltirgendir, menin bağırlarım de. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sol aytkan hadisindegi bağırları, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin bağırları boluda Allah Ta'ala sizden bizge nasip etsin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا افرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين آمين آمين
Allah.